Сыбайлас жемқорлықпен күрестің жаңа шығармашылық тәсілі ұсынылды. Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының сахнасында рухани құндылықтарды бағалауды үйрететін ағаш отырғызу қойылымы сахналанды. Толығырақ келесі сюжетте. Ұрпақтар тартысы әке мен бала, үлкен мен кіші, әлсіз бен күшті арасындағы мәңгілік түсініспеушілік, сүйіспеншілік пен шынайы құрмет қойылымда ашық көрсетіледі. Алексей Житковскийдің драмасы алғаш рет театр сахнасында 2 жыл бұрын қойылды. Оны қазақ тіліне жазушы Дариға Мұштанова аударған. Режиссер Нұрлыгүл Жұбатова жұмысының арқасында спектакльде рухани құндылықтарға ерекше көңіл бөлінді. Виртуалды қиялдар емес, шынайы өмір көрсетіледі. Жаңаша бағытта қойылған қойылым деп айтсақ болады. Қазіргі кезде өзектілігі жоғары, жас көрермендердің сұранысына ие, бүгінгі күнде сұраныспен қойылып жатыр бұл қойылым. Жылтыраған дүниеге қазір құмар, шындығында келгенде қоқысқа жаңағы сондай жағдайларға толы қаламыз. Біз жылтыр жағын көрсетуге тырысамыз сырт көзге, ал рухани жағынан келгенде, шынайы келгенде барлығы жасырын жатады бізде. Соның барлығын декорация арқылы да көрсетуге тырысқан режиссер. Қойылым рухани құндылықтардың материалдық игіліктерден жоғары екенін ұғындырады. Сонымен қатар парақорлықтың соңы неге әкеліп соқтыратынын жеткізеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметте осындай шығармашылық тәсілді болашақта да қолдану жоспарлануда. Мемлекет басшысының жарлығымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы Қазақстан Республикасында күрес концепциясы 2022 жылдың февраль айында бекітілген. Бұл концепция республикамызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте ең үлкен құжаттардың бірі болып саналады. Жанұяда, қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің алдын алуға бағытталған. Қойылым сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің және облыстық әкімдіктің қолдауымен сахналанды. Тажар Гүләлиева, Талғат Мұратбаев, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық телеарнасы.